Атом электростанциясы қай елде салынады? Ресейде болса, біз Мәскеуге тәуелді болып қалмаймыз ба? Көпшілікті алаңдатқан сауалға мәжіліс депутаты Мақсат Толықбай жауап берді. Оның айтуынша, Ресейдің АЕС-ті салатын мүмкіндігі жоқ. Себебі көрші ел қазір санкциялардың астында қалған, және реакторларын сыртқа шығара алмайды. Талап бойынша, стандарт бойынша қазір кез келген АЕС-ті бір мемлекет сала алмайды. Яғни технологиясы озық Франция салса, ертең Оңтүстік Корея салса, оларға да бағынышты болып қалмаймыз ба деп уайымдап жатқандар да бар. Салынған күннің өзінде де халықаралық консорциум құрылады. Яғни бірнеше мемлекет қосылып салады. Жаңағы бұл АЕС бүгін ертең салынайын деп жатқан жоқ қой. Оның құрылысына 15 жыл уақыт кетеді. Қазақстан жағдайында білмеймін, бәлкім ол 20 жылдан кейін салына ма.